Еркектер әйелді қалай жақсы көреді? Бұл әйелдерге арналған күшті лайфхак. Еркектер әйелді ең бірінші көзімен жақсы көреді. Ол кесілген әйелді алдында тұрсын, жанында тұрсын, автомат түрде сканерлейді бастан аяғына дейін. Бұл жақсы емес, жаман да емес. Бұл әрбір еркектің өзінің базалық комплектациясында бар қабілет. Сондықтан оған ашуланудың, ренжудің қажеті жоқ. Не үшін ол көзбен бірінші сканерлейді? Өйткені ол өзінің үрімпітағын көбейтуге бағытталған түйсігінде сондай программа бар. Сол программа әрдайым қосылып тұрады, тіпті үйленген болса да. Сол себепті өзіңіздің еріңізге, күйеуіңізге әрдайым түрлі стильмен, түрлі әрекеттермен оның назарын алуыңызға болады. Екінші, ол құлағымен. Ер адам да құлақпен жақсы көреді. Қалай жақсы көреді? Яғни, ең бастысы әйелдің не айтып жатқаны емес, қалай айтып жатқаны маңызды. Мысалы, тондар бар, тембр бар, жоғары резонанс бар, төменгі резонанс бар. Еркекке жоғары тембрдегі резонанстағы дауыстан көрі төменгі, салмақты, байсалды дауыстар ұнайды. Еріңізге маңызды сөздерді төменгі тембрмен айтатын болсақ, еркектің сізге деген махаббатын арттыруға болады. Және жай, жылдам емес, осындай байсалды тембрмен, дауыспен айтып көрсеңіз. Үшінші, еркектер әйелді нәзіктігімен жақсы көреді. Я кейде байқаймын, кейбір әйелдер өздерінің белдеріне жұмыртқаларды байлап алады. Ондай әйелден нағыз еркек қашады. Сондықтан да қазақ айтып кетті, бір қазанға екі қошқардың басы сыймайды деп. Бір үйге екі еркек сыймайды. Сондықтан, құрметті қыз-келіншектер, сыртта жұмыртқа тақсаңыздар, үйде жұмыртқаны шешіп қою қажет. Негізінде мүлдем тақпаған дұрысырақ болады. Өйткені біз еркектер әйелді нәзіктігімен қабылдаймыз, жақсы көреміз, қамқорлық жасаймыз. Енді сұрақ туындайды, қалай мен нәзік боламын, қалай мен өзімнің табиғи болмысыма келемін. Осы орайда біз мыңдаған қыз-келіншектерге көмектестік, қалай әйел өзінің нәзіктігін дамытқан кезде, оның ері оған тосын сыйлар жасайды, сезімін айтады, қыдыртады, көлік алып беріп жатыр, айфон алып беріп жатыр. Сондықтан мен сізді жуырда басылатын 20 күн марафон, мен баймын және психосоматолог практик курсына шақырамын. Бұл үш курста да біз өзіңіздің табиғи болмысыңызды ашуға көмектесеміз. Аригато!